Арал проблемасының салдарын жойып, өңірдегі жағдайды тұрақтандыру керек. Бүгін Қазақстан мен Өзбекстан сенатының спикерлері ынтымақтастық жөніндегі комиссияның үшінші отырысында осы тақырыпқа ерекше екпін берді. Одан бөлек өңіраралық және шекара маңындағы ынтымақтастықты дамыту мәселелерін талқылады. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы достық пен татуы көршілікке негізделген байланыс сындарлы және сенімді диалог құруға мүмкіндік берген атап өтті. Жиын аясында тараптар туризмді дамыту, су ресурстарын басқару, орталық Азия өңірінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету сияқты бірқатар бағыттар бойынша ұсыныстар кешенін әзірледі. Біріккен ұлттар ұйымы және барлық әлемдік қоғамдастық аралдың құрғауын қазіргі таңдағы жаһандық экологиялық проблемалардың бірі ретінде атады. Қазақстан мен Өзбекстан арал өңіріндегі жағдайды айтарлықтай тұрақтандыруға мүмкіндік беретін тиісті шараларды және жобаларды іске асыруда. Бүгінгі отырыс кезінде біздің депутат әріптестеріміз арал проблемасын шешу жолында парламенттеріміз тарапынан атқарылатын бірлескен жұмысқа қатысты тың идеялар мен ұсыныстарын ортаға салады деп үміттенеміз.